Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабақтың тақырыбы «Бір атаның балалары». Сабаққа қойылатын мақсаттар. Тақырып бойынша үйренген сөздерді қолдана отырып, мәтінде көтерілген мәселеге өз көз қарасын білдіру. Берілген сұрақты дұрыс түсініп, лайықты жауап беру. Алдымен жаңа тақырыпқа қатысты жаңа сөздермен танысып шығайық. Жетім – сирата, сөзге құлақ салу – прислушиваться, шалғай – далеко, ересек – взрослый, жағалай – подряд – вокруг, қолағаштай – огромный – большой, панасыз – бездомный, басқарма – начальник, үкімет – власть, ағайынды – братья, тақырбас – лысый, әйел бала – женского пола, мылқау – немой. Жаңа сөздерге тапсырма. Орыс тілінде берген сөз тіркестерді қазақ тіліне сауатты аударуға машықтанайық. Ребенок – сирота. Мы – прислушиваемся. Далекая земля. Взрослый человек. Смотреть вокруг. Большой нос. Бездомный ребенок. Начальник аула. Советская власть. Двое братьев. Лысый мальчик. Тексеру парағы бойынша жауаптарыңды тексеріңдер. Жетім бала. Біз сөзге құлақ саламыз. Шалғай жерде. Ересек адам. Жағалай қарау. Қолағаштай мұрын. Панасыз бала. Ауыл басқармасы, кеңес үкіметі, екі ағайынды, тақырбас ұл. Осы сөз тіркестерді қолдана отырып, тыңдалған мәтіннің мазмұнын түсінуге тырысыңыздар. «Бір атаның балалары» повесінен үзінді. Ал, ағайын, тегіз жиналсаң, сөзіме құлақ сал, деді басқарма. Өздерің білесің, мен жұмысшы әкелем деп кеттім. Үкіметіміздің Бұлғыртау ауданының 9 колхозына 54 бала жіберген екен. Жер аяғы шалғай, мен барғанша ересектерін бөліп әкетіпті. Менің әкелгенім 6 бала. Бәріңе жетпейді. Әзір қолда барын Құдай жолымен бөлем. Ал, Дәуренбек, деді басқарма, документіңді оқы, балалардың мән жайын айт. Стройдың басында тұрған екеу қазақ балалары. Үлкені 8-де, кішісі 6-да. Мынаусы Ертай, анаусы Нартай, екеуі ағайынды. Бұлардан соңғы татар баласы, аты Рашид, 7-де. Көзі сығырайған жалпақ бет, тақырбас қара әйел бала, қалмақ я дүнген, жасы 6-да. Қасындағысының аты Яков, 9-да. Қолағаштай мұрнына қарағанда, жойыт тәрізді, бірақ документте орыс деп жазылған. Қайдан кеп, қайдан тұрғаны белгісіз, әрі мылқау. Ең соңындағы жаңа алдымен шыққан қасқа 7-де. Сіздерден жасыратын не бар, тегі жаман, неміз. Бұл баланың орны детдом емес еді. Әке шешеден бірдей айырылып,
панасыз қалған соң алынған екен. Өкіметтің кеңшілігі көп. Енді осы араға келіп тұрған жайы бар. Ахмет шал балаларды жағалай басынан сипап өтті де, ең шетте тұрған неміс баласының қолынан ұстады. Мен осы мықтының өзін қаладым. Баламның атын айт. Зигфрид Вольфганг Вагнер. Қарық болдыңыз, деді Дәуренбек мырс етіп. Е, жөн ақ, деді Ахмет ақсақал. Келісті, жақсы ат екен. Айналайын, жүр үйге, кеттік. Апан күтіп отыр. Жылы қымтаулы төсекте жатқан, ет желіні бітпей ақ, ұйқыға кеткен Зигфрид Вагнер, ертеңіне таңертен Зекен Ахметұлы Бегімбетов болып оянды. Тыңдалған мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңіздер. Бірінші, басқарма ауылға кімдерді әкелді? Екінші, әкелген балалардың саны қанша? Үшінші, стройдың басында тұрған балалардың есімдері кім? Төртінші, Рашид атты баланың ұлты кім? Бесінші, қалмақ, я дүнген әйел баланың жасы нешеде? Алтыншы, мылқау баланың аты кім? Жетінші, алтыншы баланың ұлты қандай? Сегізінші, неміс баланы кім алды? Тыңдалған мәтін бойынша берілген сұрақтардың жауаптары өздеріңізді тексеріңіздер. Бірінші, жетім балаларды. Екінші, алты. Үшінші, ертай мен нартай. Төртінші, татар. Бесінші, алтыда. Алтыншы, Яков. Жетінші, неміс. Сегізінші, Ахмет ақсақал. Келесі тапсырмаға көшейік. Мәтінге берілген жоспарды мәтін мазмұнына сай дұрыс орналастырыңыздар. А. Стройдағы балалардың сипаттамасы. Ә. Зигфрид Вагнердің аты жөнінің өзгеруі. Б. Ауыл басқармасының ауылға 6 жетім баланы әкелуі. В. Ахмет шалдың таңдауы. Өздеріңізді тексеріңіздер. Бірінші Б, екінші А, үшінші В, төртінші Ә. Келесі тапсырманы орындайық. Мәтінге сүйеніп, ақпараттың дұрыстығын тексеріңіздер де түсіндіріңіздер. Бірінші, үкімет біздің Бұлғыртау ауданының 9 колхозына 50 бала жіберген екен. Екінші, стройдың басында тұрған екеуі қазақ балалары. Үшінші, ең соңындағы жаңа алдымен шыққан қасқа 8-де. Төртінші, Яков Вольфганг Вагнер, қарық болдыңыз, деді Дәуренбек мырс етіп. Бесінші, айналайын, жүр үйге, кеттік, апам күтіп отыр. Алтыншы, Зигфрид Вагнер ертеңіне таңертең Нартай Ахметұлы Бегімбетов болып оянды. Сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.